Нигерияда тұтқынға алынған жүзден аса адам босатылды. Көбі балалар, арасында мектеп мұғалімдері де бар. Рейтер агенттігінің жазуынша, кепілдікке алынған адамдарды босату операциясына Нигерия әскері мен қауіпсіздік қызметі қатысқан. Айта кетейін, 7 наурыз күні ондаған адамнан құралған қарулы топ Нигерияның Курига елді мекеніндегі мектепке шабуыл жасап, 300-ге жуық оқушыны тұтқынға алды. Кейін олар үшін 690 000 доллар талап етті.